Есірткі қылмысы тыйылмай тұр. Адамды естен тандыратын бұл зат бізге қайдан келіп жатыр өзі? Қазақстан, Ауғанстаннан келетін осындай есірткі заттардың транзиттік мемлекет орналасқан деп саналамыз. Есірткі қылмысына қатысты жазаны күшейтуге не себеп болды? Нақты-нақты шаралар қолданбасақ, қазіргі таңда кенетек алып бара жатыр. Есірткінің жаңа түрлері шығып жатыр. Аса қауіптілері бар. Қазіргі есірткілердің түрі өзгеріп кеткен мүлдем. Көбінесе қазір синтетикалық түрде болады, және ол адамның миына өте қатты әсер етеді. Синтетикалық есірткімен қалай күресеміз? Елімізде қанша адам нашаның салдарынан көз жұмды? Қаншасы есепте тұр? Заңды қатаңдату аталған қылмыстың алдын алуға сеп бола ма? Төніп тұрған жаңа қатерлерді білесіз бе? Мұның бәрін байыбына барсақ бағдарламасында баяндаймыз. Қазақтың тегінде болмаған есірткі қазіргі таңда есіріп кеткен. Жыл сайын есірткінің салдарынан республика бойынша шамамен 300 адам қайтыс болады. Соңғы 2 жылда 700-ді азамат көз жұмған. Оның 39-ы нашаны шамадан тыс тұтынғандықтан өмірмен қош айтысыпты. Ал биылғы бірінші жарты жылдықта 300-ге жуық адам мерт болды. Елде 23 мыңға жуық азамат есірткіге тәуелді. Оның 117-сі кәмелет жасына толмағандар. Қазіргі кезде интернет желісін пайдалану арқылы осы есірткіні тарату, есірткіні сату, есірткіге азаматтардың оның ішінде мынау жасөспірімдерді тарту мәселелері қазіргі кездегі енді үлкен қатерлі мәселе деп айтуымызға болады. Елде есірткі қылмысы бойынша жалпы заң бұзғандардың саны былтырғы жылдың осы кезеңінде 6000-нан асса, биыл бұл көрсеткіш 5000-ға жуықтаған. Бұл атышулы шу алқабы, гашиш, марихуана сияқты есірткі түрлері жасалатын қара сора өсімдігі осы шу алқабына өсетінін барлығы біледі. Ел ішінде есірткіні көп жағдайда осы қара сорадан әзірлейді. Мұның бір шеті Қырғызстан жерінде жатыр. 140 гектары біздің елдің аумағында. Енді бұл алқапты түбегейлі жоюға болмас па екен деген сұрақ туындайды ғой. Сөйтсе болмайды. Себебі ол жерде... Ол жерде шу алқабында ол табиғи өсірілген. Өсіп жатқан, табиғи өсіп жатқан есірткі затын алатындай қара сора деген өсімдік. Бұл біз табиғатқа ешқандай зиян келтіре алмаймыз, біз олар тек соны тұтынушылармен, әзірлеушілермен күресеміз. Өйткені оның жаңағы ветровая дейді, почвенная эрозия дейді. Біз мысалы табиғаттың арнайы өсіп жатқан, өз өсіп жатқан өсімдікті бәрін жойсақ, ол жерде мысалы құм бар және басқа да жаңағы табиғатқа зиян келтіруіміз мүмкін. Сондықтан біз оны 140 гектардың бәрін алып, оны шауып көзін құрта алмаймыз, біз онымен айналыспаймыз. Шудан бөлек, Қызылорда облысының аумағында да есірткі шөптер өседі, дәлірегі өсіріледі, яғни адам қолымен. Арнайы алқаптар бар, бірнеше түрін кездестіруге болады. Атап айтсақ, ол жерде... Бұл жерде көбінесе индиялық сорт дейді, голландский сорттар бар екен, культивируем конопля дейді, жаңағы егетін. Өсіру, ол 300-ші бап бойынша жауап береді. Ол жерде 8 жылға дейін бас бостандығынан айыруы мүмкін, еккен үшін. Есірткі қылмысының кең етек жайып, жайлаған жері Ауғанстан екен ақиқат. Аталған елде дайындалатын героин дүниенің төрт бұрышына кеңінен таралған. Тіпті дамыған Еуропа мемлекеттерінің өзіне жылына Ауған апиынынан жасалған 150-200 тонна шамасында есірт көтеді. Оның 10%-ы біздің елде қалып қояды. Яғни Қазақстанның географиялық орналасуы да есірткі қылмысының тыйылмауына себеп. Бірақ ауған жерінен келетін нашаның көлемі
қазір азайған. Әзірде ауған героиндар жоғалып кеткен жоқ, бар. Бірақ бұрынғы көлемде жоқ. Азайды. Және ішкі нарықтағы каннабиноиды дейді. Жаңағы марихуана бар, шутыка бар, қызылорданың жаңағы екетін түрлері бар. Бұл енді үшіншісі осы синтетикалар ғой. Қазір негізі нарықта синтетика көбейді. Синтетикалық түрлері интернетте сатылады. Елдегі есірткінің 40%-ын осы синтетикалық сұрып құрайды. Бұған әсіресе 18-23 жас аралығындағы азаматтар құмар. Неге? Сонша қол жетімді болып тұрғаны ма? Ол өте қол жетімді болып тұр. Оны төлеу қол жетімді болып тұр. Жаңағы жүйелерді білесіз, ол арқылы қанша сен ол ақша қайда кетіп жатыр, неге кетіп жатыр, оны бақылауға мүмкіндік жоқ. Сондықтан да осы мәселелер бойынша сату оңайға түсіп, оның жылдамдығы, осы қылмыстың таратудың жылдамдығы, сатудың жаңағы тиімділігі де оның жаңағы көп неғұрлым көпшілік адамды тартуы да осы интернетпен байланысты болып отыр. Қазіргі есірткілердің түрі өзгеріп кеткен мүлдем. Көбінесе қазір синтетикалық түрде болады, және ол адамның миына өте қатты әсер етеді. Оны қабылдаған адам тіпті өзінің бұрынғы қалпына келмей қалуы да мүмкін. Олар адамның психикасына өте қатты әсер еткізеді, және аз уақытта. 1-2 айдың ішінде адам қатты өзгеріп, бұрынғы істеген мысалы жұмысын тастап, үйден кетіп, мүлдем басқа адамға айналып кетеді. Адамды аз ғана уақыттың ішінде өзгертіп жіберетін күшке ие синтетикалық есірткі қайдан және қалай келеді өзі? Ресей, Қытай мемлекеттерінен жаңағы біздің мемлекетке жаңағы логистикалық компаниялар арқылы, мүмкін почта арқылы да, және де басқа да тәсілдермен, жолдармен синтетикалық түрлері келіп жатыр деген сондай қауіп бар. За один день в среднем по городу Нур-Султан фиксируется от 3 до 6 наркоправушений. Нур-Султан қаласында бір күнде есірткі қылмысы бойынша орташа есеппен 3-6 адамға дейін ұсталады. Әсіресе аталған жаман әдетке жастар тез әуестенеді. Биылғы 5 шілдеде синтетикалық есірткіге қатысты заң күшіне енді. Бұған дейін нашаның осы түріне ешқандай жауапкершілік көзделмеген еді. Енді синтетикалық есірткіні саудалағандар 6 жылдан 12 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Сол 5 шілдеден бастап бас қалада синтетикалық есірткіге қатысты 37 дерек анықталған. Жаңа қабылданған заңға сәйкес енді есірткінің жаңа түрлерін анықтауға басымдық беріледі. Жаздан бері нашаның жаңа 89 сұрпы табылып, арнайы тізімге енгізілген. У нас сейчас стоит вопрос до в течение месяца. Енді есірткінің нарықта пайда болған жаңа түрлерін бір айдың ішінде анықтау міндеті тұр. Сол кезде нашаның тізімі кеңейтіледі. Әлемді шарлаған әлеуметтік желілерге әзір тұсау болмай тұр. Осының салдарынан оң мен солын танымаған аңғал жастар қара ниеттілердің құрығына ілігіп жатыр. Синтетикалық есірткілер адам ағзасына өте қатты әсер етеді. Адамның жүйке жүйесі зақымданып, өз іс әрекетіне есеп бере алмайды. Оны 1-2 рет қолданған адам бірден тәуелді болады. Адамды бірден тәуелді қылатын психотроптық заттардың да сатылымын жіті қадағалаған жөн. Мәселен, психотроптық препараттар тек дәрігердің нұсқауымен ғана сатылуы тиіс. Былтыр ғана парламентте заң қабылданған еді. Ал кейбір дәріханалар... Кейбір дәріханалар оны беруі мүмкін. Өйткені олар уже... Бұл енді ол заңсыз. Ол дәріханалардың тарапынан заңсыз әрекет. Заңсыз екендігін кейбір сатушылар елемейді. Адамды естен тандыратын заттар дәріханаларда еркін саудалана береді. Яғни бұл дегеніңіз тек дәрігердің қағазымен алуға болатын препараттар жас өспірімдерге де қол жетімді. Мұндай жағдайлар бір емес, бірнеше мәрте тіркелген. Сондықтан қазір полицейлер әр 90 сайын рейд жүргізеді.
Зачастую остаются факты, когда фармацевт... Фармацевттер заң талаптарын бұзатын жағдайлар кездесет. Мәселен, кейбір азаматтар психологияны өзгертетін күшке ие заттарды дәргердің қағазынсы сата береді. Осы үшін 2012 мен 2019 жылдардың аралығында кәсіпкерлерге жалпы құны 12 миллион теңгеден аса айыппұл салынды. Мұндай заңбұзушылық деректері жылына 12-ден кем тіркелмейді. Бірақ дәріні дәрігердің нұсқау қағызынсыз саудалағандарға салынатын айыппұл құны көп емес. Дәріхана иесі әзір болса, сатушыны жұмыстан босатып, айыппұлын төлеп, құтыла салады. Осылайша іс жабылады. Енді алдағы уақытта әлгі бизнес нысаны лицензиядан айырылуы мүмкін. Стоит вопрос внесения изменений дополнения в административную ответственность и будет рассматриваться вопрос. Егер дәрігердің қағазынсыз психотроптық заттарды сатқан жағдай бір дәріханада екінші мәрте анықталатын болса, ол кезде әлгі бизнес нысанын лицензиясынан айыру қарастырылып жатыр. Яғни кәсіпкерлерге арналған әкімшілік жауапкершілікті жетілдіру маңызды болып тұр. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының терминологиясында бірінші, екінші және үшінші деңгейдегі алдын алу түсінігі бар. Бірінші деңгейдегі алдын алуда нашақорлықты пайдаланудың зиян екендігі айтылады. Бұл деңгейдің әдістемесінде негізгі төрт бағыт бар. Бірінші, жастар мен жасөспірімдер арасында белсенді түрде тәрбие жұмысын жүргізу. Екіншіден, тұрғындарды санитарлық, гигиеналық тұрғыда тәрбиелеу. Есірткіні пайдалану мен таратуға қарсы қоғамдық күрес жүргізу. Бұл үш, ал төртіншісі әкімшілік шараларды қолдану. Ал нашақорлықтың алдын алудың екінші деңгейі психикалық белсенді заттарды енді пайдаланып жүрген жандарды емдеу. Үшінші деңгейдің міндетіне нашақорлыққа берілгендерді әлеуметтік еңбекпен қамту және медициналық тұрғыда қалыпқа келтіру жатады. Нашақорлықтың алдын алуда балалар мен жеткіншектер арасында санитарлық танымдық шаралардың маңызы зор. Бірақ бұл жөнінде бірдей көзқарас жоқ. Кей мамандар медициналық насихаттауды мектептерде барлық оқу жылы бойы жүргізу керек десе, екіншілері оқу бағдарламасына есірткіге қатысты арнайы бағдарлама енгізу керек деп есептейді. Ал қоғамдық қордың директоры Ольга Агапова ең алдымен мектеп қасындағы дәріханаларды жіті қадағалаған ләзім деп отыр. Мы часто поднимаем и продолжаем поднимать вопрос Министерства здравоохранения относительно бесконтрольной продажи трамадола синтетического. Біз денсаулық сақтау министрлігіне мектептердің қасындағы дәріханаларда психотроптық заттардың сатылуына тыйым салуды ұсынып келеміз. Біз меңзеген препараттар синтетикалық опиоид. Бағасы да арзан. Дәріхана қызметкерлері өрімдей жастардың ағзасын улап, кейбір фармацевттердің көкейін ақша тескен. Олар біреудің баласының тағдырына, ұлттың болашағына бас қатырмайды. Сондықтан сату үшін жауапкершілікті күшейту керек. Қадағалауды қатаңдатқан жөн. Қазір есірткінің алдын алу жұмыстарымен бірнеше жауапты мекеме толық көлемде айналыспай жатыр. Азынаулақ бір шаруалар жасағандай болады, бірақ оның нәтижесі шамалы. Біздің ұсыныс осы алдын алу жұмыстарымен шұғылданатын бірыңғай мемлекеттік орган құру. Есірткіге жоқ де атты ұранның өзі қазір маңызын жойып барады. Себебі құрғақ сөз ғана. Мұндай іспен есірткі саудасына тойтарыс бере алмаймыз. Дәріхана өз алдына есірткіні тасымалдап, сатушылар әбден әккіленіп алған. Саудалаушы да, тұтынушы да әлеуметтік желілер мен мессенджерлерді еркін пайдаланады. Тіпті тауарын лақап атпен жарнамалаудың да әдісін тапқан. Үйлердің кіреберістері мен қабырғаларында тоз немесе он сатылады деген жазуды көруге болады. Жанында әлеуметтік желідегі мекен жайы мен телефон нөмірін көрсетеді. Бір қарағанда қарапайым ғана жарнама болғанымен астарында есірткі жатыр. Жаза қатаңдайды. Мұны халық арнаған жолдауында президент Қасым-Жомарт Тоқаев тапсырған болатын.
алдағы уақытта есірткіні сатқандар кемі 10 жыл, немесе одан көп уақытқа бас бостандығынан айырылады. Енді қылмыстық затты ғаламтор арқылы саудалағандарды 15 жылға, ал жастарды нашақорлыққа тартқандарды 3 жылдан 8 жылға дейін түрмеге қамау ұсынылып отыр. Өйткені нақты-нақты шаралар қолданбасақ, қазіргі таңда кенетек алып бара жатыр. Алдыңғы жылдар қарағанда статистика жүгінсек, биылғы жылы 5 килограмнан астам тәркіленді есірткі заттары. Былтырғы жылдары, мысалы, осы уақытпен салыстырғанда 3 килограммдай болған, оның алдыңғы жылдары одан аз болған. Қытайда ең ауыр қылмыстар өлім жазасына дейін Қытайда, Иранда, Пакистанда, Францияда көрсетілген. Бізде жаза есірткімен үлкен көлемде ұсталғандарға ғана қатаң. Мәселен, 2015 жылы қылмыстық кодекске өзгерістер мен толықтырулар енгізілді. Тиісінше осы құжатта көп мөлшерде есірткімен ұсталғандарды өмір бақи бас бостандығынан айыру жазасы көзделген. Пожизненное лишение свободы может быть включено по таким статьям, как изготовление. Егер адам есірткіні ірі көлемде дайындаса, психотроптық затқа өзгелерді еліктірсе, тасымалдаса, үлкен мөлшерде өткізсе, өмір бойы түрмеге қамалады. Есірткі саудасына балта шабу мақсатында заң нормаларын әлі де қатаңдату керек шығар. Атап айтқанда, тыйым салынған препараттарды интернет немесе телекоммуникация желілері арқылы саудалау, психотроптық заттарды жарнамалап, насихаттағандарды әкімшілік емес, қылмыстық жауапкершілікке тартуды қолға алса қалай болмақ? Интернет арқылы тарату, интернет арқылы сату, интернет арқылы азаматтарды итермелеу осы есірткіні пайдалануға осы мәселелер бойынша қылмыстық жазаны күшейту, қылмыстық жазаны енгізу мәселелері қазір қаралуда. Неге? Себебі ғаламтор арқылы есірткі сатқан кезде саудагер де тұтынушы да бір-бірін танымайды. Әлеуметтік желідегі маркетингтің дәуірі жүріп тұр. Ал мұндай жағдайды болдырмау үшін ашық жарнамаға жол бермей, сайттарды жаппай бұғаттау керек дейді депутат. Себебі қазіргі кезде заңнамамен рұқсат етілген тиісті қорғау органдарына осы ақпараттық ресурстарды күнделікті түрде мониторинг жасап отырып, тиісті ақпарат табылған сайттарды оларды бұғаттау жөнінде мүмкіндік қазір заңнамамен берілген. Есірткіні көшеде насихаттайтындар да бар. Кім дейсіз ғой? Мысалы, қара сораның өзгеде есірткі шөптерінің суреті бар киімдерді кигендер нашаны насихаттады деп есептеледі. Сөйтеді де олар әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Тіпті биыл психотроптық заттардың суреті бар тауарларды сатқан үшін бір кәсіпкерге 300 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынған. Біріккен ұлттар ұйымы өкілдерінің есебінше жыл сайын әлемдік есірткі трафигінің айналымы қаржыға шаққанда 700-800 миллиард долларға бағаланады. Бұл мұнай нарығындағы көрсеткішпен пара-пар. Есірткі заттарының жоғары өтімділігі аталған индустрияның белең алуына сеп болып отыр. Бірақ бұдан тағдырлар талқандалды. Жалпы ақылмен айтқанда қаншама адам есінен ауысты. Өйткені ең бірінші зақым келтіретіні организмде ол ми. Ойлану қабілеті, өз-өзіне баға беру, өз істеріне баға беру, мақсатына жету деген қабілеттердің бәрі жойылып кетеді. Екіншіден, әрбір орган,
бауыр болсын, ұйқы безі болсын, ас қазан болсын, бәріне зақым тиеді. 20-30 килограмм салмағын түсіреді, бет әлпетінің рейін өзгөріп бітеді, арық, терлеп жүреді. Кейгізде біраздан кейін жүрек, одан кейін бауыр, одан кейін бүйрек жұмысын нәшерлей бастаған кезде адамның үстінен испарение арқылы, тер арқылы бір жаман іс шығатын болады. Бәрі әдеттегідей еліктеуден басталады. Уақыт өте келе белгілі бір адамдар жастарды есірткіге әуестендіреді. Есірткі қолданудың соңы қандай қиын жағдайға душар ететінін әлі сезінбеген жасөспірім бірте-бірте тәуелді бола бастайды. Дәрігер есірткі дәмін бір татып көріп, кейін тастап кетем дегендер қатты жаңылысады дейді. Ең алғаш қолданған кезде тұзды бір 10 минуттан кейін адамның көңіл қошы ішектен тұз көтеріліп, елдің бәрін жақсы өріп, өмір сүрген қандай жақсы деген бір көтеріліс пайда болады. Миынан неше түрлі идеялар келіп, соларды өмірге қалай қолдансам деген бір көңіл көтеріліс пайда болады. Бір рахат жағдайға кіретті, ол енді бір 30-40 минутқа ғана созылады. Соны ары қарай жалғастыру үшін адам тағы да қолданады. Үстіп-үстіп адамдар тамақ ішпей, күшті көңілді жағдайда бір сутки, екі сутки, үш сутки жүруі мүмкін. Одан кейін жұмысқа бару керек пе, или қолданып жатқан заттары бітіп қалды ма, әйтеу тоқталады да, бір 30-40 минуттай депрессивный бір жағдайға түсіп қалады. Түнгі клубқа барады, или жолдастармен кездеседі, қайтадан қолданады. Сол болған жағдай қайтадан қайталанады. Есірткі біртіндеп адамның орталық жүйке жүйесіне әсер етіп, рухани және физикалық тепе-теңдігін бұзады. Ақыры берісі жеке адамның, әрісі бүкіл қоғамның қолдырап, азып тозуына әкеп соғады. Мысалы, ол туған өзінің баласын, кішкентай баласын мысалы балабақшадан алып кетудің орнына ең басты бірінші есірткіні табу деп талап қояды. Яғни ол бірінші балаға бармайды, ол есірткіні табу жолдарын іздейді. Бұл мысалы құндылықтардың артқа кетуі деген осы болады. Осылайша есірткінің құрбаны болғандардың артында қаншама бала жылап қалды, қаншама атана құлап қалды. Бұл жаман әдет неге соншалықты белең алды деген көкейді қаншама сұрақ қалды. Шаңырақтар қирады, сап-сау адам ауруға айналды. Қазірдің өзінде осында А деген азамат жатыр. Керемет бизнесмен болған, алғашында ешкімге білдірмей жасырын қолданып жүрген, ең аяғында бәрі елдің бәріне белгілі болып, қазір не бизнес жоқ, не семья жоқ, жаңғыз өзі туыстарының арқасында солардың көмегімен бізде емделіп жатыр. Міне, қараңызшы, қандай қорлық отбасынан айырылып, кәсібінен қол үзуге не себеп болды? Бір ғана есірткі. Бүгінде өкінішке қарай медициналық психология, наркология мен әлеуметтанудың жеткіншектер арасындағы нашақорлық пен ішімдікке салынудың алдын алу шаралары тиімді және оңтайлы түрде жүргізілмейді. Есірткі бүгінде ең көп қолданылатын соғыс құралы. Бір мемлекеттің жастарын аздырып, мәңгүрттендіріп, ұлттық санасын және қорғаныс қызметін жойып, оны отар елге айналдыруының ең басты құралы осы есірткі. Сондықтан ойланайық, есірткіге бойламайық.
We'll be right back.